Сенаторлар балаларды денсаулығы мен дамуына зардабын тигізетін ақпараттан қорғау туралы заң жобасын қабылдады. Осылайша депутаттар жасөспірімдерді ғаламтор арқылы таралып жатқан зиянды ақпараттардан қорғауға мүдделі. Олар балалардың жас мөлшеріне сай келетін ақпараттарды ғана алуға мүмкіндік жасау керек деп отыр. Әйтпесе, бұл қауіптің әсері жыл санап күшейіп барады. Келешек ұрпақты зиянды дерттерден қорғау жайын дамыған елдердің өзі басты мәселенің қатарына қойып отыр. Мәселен, ақыш, Европа елдерімен орталық, оңтүстік Корея, Жапония мемлекеттерінде мұндай құжаттар қолға алынған. Оларда жеткіншектерді рухани азыратын ақпараттан қорғауға арналған құқықтық шаралар бар. Сондықтан біздің елімізде ақпараттық өнімді марклауды жүзеге асыратын субъектілерді анықтау қажет. Сондай жеткіншектердің денсаулығына, психикасына зардабын тигізетін сайттарды бұғаттау керектігін алға тартты. Жан-жақты информацияның тасқыны келіп жатыр. Ол өзін адамдарды өзгертіп жіберіп жатыр. Суицид қиып итермелеп жатыр. Баяғы синий код дегенді білесіздер. Осындай нәрсені сақтамаудың бірден-бір шарты бұл осы заңды қабылдау, тек қана заңмен емес, қоғам болып көрсететін нәрсе. Әркім өзінің бала шағасына ие болу керек. Әсіресе бұл жерде ата-аналардың да мойнына түсетін жүк өте үлкен. Қанша жерден таңба қойсаңыз да, маркировка қойсаңыз да, басқа қойсаңыз да, тұтынушыларды я болмаса өндірушілерге бұлай тосқауыл қойсаңыз да, қоғам болуымен күреспесе, ата-аналар өзінің баласына ие болмаса, ол оңай шаруа емес.